Әттең бұл жандарға естейтін құлақ сөйлейтін тіл бермеген. Әйтпесе қоғамда алатын орындары ерекше. Тағдырдың жазғаны шығар, бірақ күш атасын танырма. Қажымқан атасы секілді әлемдік додаларда ел намысын қорғап жүрген азаматтар. Әттең бұл балаларда тіл болмайды. Тіл болса талай биіктерді, талай шыңдар жететін. Енді талай қоғамдарды шеттетеді, бірақ бізге қолдау көрсетеміз. Грек-рим және еркін күрестен бозкілемде көпшіліктің үмітін ақтап жүрген балуандар баршылық. Бұл жігіттер бағын сынап, жарысып көретін 4 жылда бір келетін мылқаулар арасындағы Сурду олимпиадасы. 2009 жыл Тайвань елінің Тайбэй қаласында еркін күрестен үздік үштікке шонқу Қайрат табан тіресе, ал 2013 жылы Болгарияда өткен олимпиадада 60 келі салмақта Есжанов Ғабит бірінші орын алды. Ол баста қиындау болды, бірақ қазір енді үйреніп кеттік. Қимылмен көрсетеміз. Ойдағыдай жаңағы әдістерді жасамайды, бірақ енді біраз уақыт өткеннен кейін бір жыл керек сол бір әдіс жасау үшін. Соған көбінесе жұмыс істейміз, үйретіп шығару үшін бір әдісті. 19 жасқа енді толған Қажымқанында спорттағы жеңістер өз алдына, өзгеден ерекшелігі кәсіби шашқият. Әрбір тұтынушы дән риза және түсінісу жағы да қиынға соқпайды дейді. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарымызға көбірек көңіл бөлу керек. Бұл өзіміздің және қоғам алдындағы парызымыз деп елбасы жолдауында айтқан болатын. Міне қазіргі таңда жолдауға қолдау табылып, мүгедек жарымжан спортшылардың жұмыспен қамтамасыз етіліп жатқанын байқадық. Соның бірі Әлшер Дүйсенбаев. Өз сөйлей алмаса да қолынан іс келетін азамат. Ересектер арасында Қазақстан біріншіліктерінде жоғары орындарды иеленіп жүр. Спорттан тыс уақытта көліктің бөлшек құралдарын өңдеп, кәсібінің нәсібін көруде. Осы жігіт Әлшер, ол жақсы жасайды жұмыстарын жаңағы. Ол жаңағы тренировка келеді, жүріп жұмысқа келеді. Анау еңбегі, бәрі клиенттер риза оған. Өзі еңбекті жігіт өзі. Жұмыс жасағанда жұмысы күшті жасайды өзі. Өзі парсы адамдар бәрі оған жаңағы риза. Өзі шеберлі бала, қолы орында, жақсы алады екен. Бір жылдай болды алып жүргеніме, шашымды өте ұнатам. Бұл Қажымқан сияқты жігіттерге көп қолдау керек сияқты. Енді ол спортпен жұмыс қатар алып жүрдің өзі қиын ғой. Енді спортта да, еңбекте де, біздің қасымыздағы жұмыста да оған көп қолдау керек сияқты. Алда Қажымқанды Грузияда өтетін жастар арасында әлем чемпионаты күтіп тұр. Асқақ арман туымызды көкке көтеру екен. Нұрсейіт Шылқышыбаев, Әсет Қондақбаев, Алматы телеарнасы.